Сенат депутаттары ұлттық банк төрағасы лауазымына Данияр Ақышевті тағайындау туралы елбасының ұсынысын мақұлдады. Айта кетейік, Нұрсұлтан Назарбаев ата заңының 44-ші бабының 4-ші тармақшасына, 55-ші бабының 2-ші тармақшасына сәйкес парламент сенатына осындай ұсыныс жасаған еді. Оны президент әкімшілігінің басшысы Нұрлан Нығматулин жеткізді. Данияр Ақышев бұған дейін Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің әлеуметтік экономикалық мониторинг бөлімінің меңгерушісі және президент көмекшісі міндетін уақытша атқарған.